Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің жүріп өткен жолымен 9 мамырда жолға шыққан алматылық байкерлер елге оралды. Бір айға жоқ уақытта 15 мың шақырымды жүріп өткен жиһанкездер екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қан майдан болған жерлерді аралап қайтты. Прохор Пироговтың байкерлікке ден қойғанына 10 жылдан асқан. Мына екі дөңгелекті мотоциклінің арқасында көптен армандаған мақсатына жетіп отыр. Бір ай бұрын әріптестері Алексей Ездин мен Андрей Кучумовпен бірге жолға шыққан олар аталары соғысқан жерлерді өз көзімен көріп қайтты. Ресей мен Беларусь елдерінде болып, қан майдан өткен 20-дан астам қалаға ат басын бұрған. Байкер ерекше әсер алғанын айтады. Я дома поставил пластиковую 5-литровую бутылку и... Бұл саяхатымызды біздің амандығымыз үшін соғыста бақилық болып кеткен ата-бабаларымызға арнадық. Олардың жүріп өткен жолын көзімізбен көрсек дедік. Челябі, Самара, Уфа, Брест сияқты қалаларда болдық. Барлығы ойдағыдай. Тек жолда кездескен бір-екілі қиындықтар ғана болмаса. Байкерлердің бұл саяхатын ешкім қаржыландырмаған, өздері тірнектеп тапқан азынаулақ ақшаға барып қайтқандарын айтады. Тіпті бірі сол үшін жұмыстан өз еркімен шығып кеткен. Мы с пустыми руками никогда не едем, мы везем свою символику. Біреуден ақша сұрау жанымызға жат. Ешкімнің сойылын соқпаймыз. Саяхаттағанды ұнатамыз. Сондықтан өзімізден ештеңені аямадық. Біз еріктілерміз. Байкерлердің ендігі мақсаты қоржынға ақша жинап, 1-2 жылда Түркия мен Румыния елдеріне саяхаттауды көздеп отыр. Рауан Оқас, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.